бүгінгі біздің тақырыбымыз жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясы дегеніміз ол жүректің шулары мен тондарын есту, олардың ақауларын анықтау. Жалпы жүрек аускультациясын біз мынандай фонендоскоп деген аппаратпен анықтаймыз. Одан бұрын біз жүректің клапандарының проекциясына келсек. Жүректе негізгі 4 клапан бар. Митральды, қолқа қақпақшасы, өкпе сабауы және тригоспитальды клапандар. Осы ретпен олар бірінші, екінші, үшінші және төртінші деп ажыратылады. Ең бірінші біз бірінші қақпақшадан бастаймыз. Ол бізде митральды қақпақша, ең ақаулары көп болатын қақпақша деп айтылады. Ол бізде мына жерде үшінші қабырға аралықта. Үшінші қабырғаның төске бекінген жерінде орналасады. Мынау шығып тұрған бізде екінші қабырға аралық, үшінші қабырға демалып тұрмыз. Мына жерден тыңдаймыз. Ал екінші қақпақша бізде ол қолқа қақпағы. Қолқа қақпағы бұл екі жақтан, оң және сол жақтан үшінші қабырғаның төске бекінген жерінің ортасында, яғни төс сүйектің артында орналасқан. Бізде үшінші номерлі қақпақша ол өкпе сабауы. Өкпе сабауы бізде екінші қабырғаның төске бекінген жерінде, екінші қабырға аралықтан маңайда орналасқан. Осы жерде. Бұның тыңдау нүктесі осы жерде. Төртінші қақпақша бізде тригоспитальды қақпақша. Номердің аттарын жазып қойдым. Митральды қақпақша, артерия қақпақшасы, аортаның қақпақшасы. Мынау бізде өкпе қақпақшасы. Төртінші қақпақша бізде тригоспитальды. Ол үшінші қабырғаның төске бекінген жері мен бесінші. Ер адамдарда осындай емізік шенің астында орналасады. Бесінші қабырғаның төске бекінген жерінің ортасынан сызық алып, сол ортада орналасады. Бізде осылай қақпақшалар проекциясы дегеніміз осы. Ендігі бізде жүректің тыңдау нүктелері, қақпақшалар тыңдау нүктелері. Яғни бұл қақпақшалар осы жерлерде орналасқанымен бұл жерде тыңдалмайды. Өйткені төс сүйектен жақсы естілмейді. Сондықтан бізде қақпақшалардың тыңдау нүктелері деген болады. Мысалы, митральды қақпақшаның тыңдау нүктесі бізде жүрек ұшы түрткісінде. Жүрек ұшы түрткісін анықтау бізде алдын сабақта өткендей, қолдың негізін семсер тәрізді өсімдің негізіне қойып, 4-ші, 5-ші, 6-ші қабырғаларға саусақтарымызды параллельде орналастырамыз. Сол кезде алақанымыз сезген нүктені, сол нүктені саусағымызбен көрсетеміз. Яғни осы жерде бізде митральды қақпақшаның тыңдау нүктесі, есту нүктесі. Одан кейінгі бізде артерия екінші қақпақша, аорта қақпақшасы. Бұның тыңдау нүктесі екінші оң жақ қабырғаның төске бекінген жерінде орналасады. Мына жаңағы өкпе сабауының қақпақшасына екеуі симметриялы түрде орналасады, төстің екі жағында. Төртінші, мынау бізде өкпе қақпақшасы өзінің орнынан естіледі, ал соңғы 4-ші қақпақшамыз тригоспитальды қақпақша. Ол бізде мынау семсер тәрізді өсімдінің негізінде естіледі. Бірақ оны біз сәл қиғашынан денеге, фонендоскоптың басы денеге жақсы тиіп тұру үшін оны сәл қиғаштан қойып тексереміз. Фонендоскопты былай екі қолмен басып тұрып тыңдайды. Мінекей біздің бірінші тонда, митральды қақпақшада екі тонда жақсы естіледі, жүректің екі тонда жақсы естіледі, бірақ біріншісі екіншісіне қарағанда қаттырақ естіледі. Екінші
есту нүктесі ол артерияның есту нүктесі, аорта қақпақшасының есту нүктесі. Бұл жерде де 2 тонда естіліп тұр, бірақ екіншісі біріншісіне қарағанда анық естіледі. Үшінші бізде өкпе сабалының қақпақшасы. Бұл жерде де 2 тонда жақсы естіледі, бірақ екіншісі анық естіледі. Төртіншісі бізде тригуспидальды қақпақша, 3 жармалы қақпақша. Оның тыңдау нүктесін біліп былай орналастырамыз. Бұл жерде де 2 тонда естіледі, бірақ бұл бірінші тон анық естіледі. Ажырату үшін мына жерде жақтың бұрышынан төмен түскенде ұйқа артериясы бар. Ұйқа артериясын жай басамыз. Сонымен жүрек ұшы түрткісінің пульсын салыстырамыз. Сол кезде ұйқа артериясына сәйкес келген тон ол бізде бірінші тон, ал сәйкес емес тон екінші тон болып есептелінеді. Жүректің тондары дегеніміз осы, олар жаңағыдай бірінші және екінші болып екіге бөлінеді. Одан кейін бізде жүректің шуы деген бар, және акценттер деген бар. Шу дегеніміз бұл клапандардан қан өткеннен кейін әртүрлі ақауларға, клапанның ақауларына байланысты қанның кері лақтырылуын айтады. Ал акцент дегеніміз бұл көбінесе артериялық гипертензиясы бар адамдарда артериялық қысымның әсерінен пульстың қатты шығуын айтамыз. Сонымен біздің сабағымыз жалпы аяқталды.